Силялы кубетлерінің қошма 20 бригадасының тешкіл етілмесі ве Украина ордосына 100 бинге зияде арбинын желп етілмесі. Украина президенті Володимир Зеленский Украинаның мудафа жеттен кубетлендірілмесі ве арби қызметінің жазибеллігі аққында ферманны имзалады. Бұл весіқаға көре арбилерінің maaşı арттырылмалы, контрактның муддеті uzatılmalı, арбилер evlerinin temin etilmeli. Zabitler için kariyera көтерілігі пейда olmalı. Украина ордосы иктисади ордонын эсасларына кечірілмелі. Бұл мечбури қызметке чағыруының лягу етілмесі демектір. Ферманға көре бұл 2024 сенесіне қадар еріне кетірілмелі. Цей указ – це старт переходу України на професійну армію. Цей указ не тому, що скоро війна. Це я говорю для всіх. Цей указ для того, щоб скоро і надалі був мир. Мир в Україні. Президент ортақларға Украина ордосына берілген ярдым үшін миннетдарлық білдіріп, украинлеріні өзіні урмет етуге чағырды. Парламенттің 7-ші сессиясында девлет yolbaşçысы Украина рус тежавузына қаршылық көстеруде өз күчлеріне умут еткенini қайдетті. Зеленский өзіне қимет бермеге ве келечек несілдер ақында түшінмеге чағырды. Ми маємо розраховувати тільки на себе. Давайте згадаємо, у визначальні миті історії нашої держави ми здобували визначальні перемоги саме власними силами, завдяки власній волі, завдяки українському духу, незламності, гордості і гідності. Коли Україна відновлювала незалежність, відстоювала нашу свободу на барикадах, захищала себе в окопах силами своїх захисників, силами своїх добровольців, силами своїх волонтерів, силами своїх громадян України. Украин депутатлары ортақларға ярдым ве дестек үшін миннетдарлық білдірді. Олар Америка, Британия, Полония, Балтық мемлекетлері, Түркия ве башқа девлетлерінің байрақларынан минберге шықты. Депутатлар рус тежавузы артқаны вақыт Украинаға сила теслим етілген яда дестек көстерілген президент мемур ве гражданға тешекур білдірді. І сьогодні всі зрозуміли, і сьогодні всі підтримали те, що ми маємо ворога, який має чітку назву – Російська Федерація. Ми дякуємо цим країнам за ту непосильну підтримку, за ту допомогу військову, яка сьогодні надається Україні. Дякуємо вам. Україна завжди пам'ятатиме вашу підтримку. Ми, українські парламентарі, хочемо щиро подякувати кожній країні, яка в тяжкий час для нашої держави не залишилася осторонь, а головне – допомагає нашій державі зброєю для того, аби окупант знав, ми будемо зустрічати його в кожному селі, в кожному районі і в кожному місті. Кожна країна, яка сьогодні протягує руку допомоги, це наші браття і сестри. Щиро дякуємо вам. Халық депутатлары Кремль мабуслеріне дестек көстермек үшін ишгалжілер тарафындан апсте тұтылған украинлер ве Қырым татарларының адларынан бияс футболкаларына кейді. Умумен алғанда мабуслерінің сайысы 121-ге етті. Халық депутатлары мабусны қатырламаға ве башқаларға да қатырлатмаға борчлымыз деділер. Юқары Шура Русия тарафындан Қырым ишғали девамында Украина акимиетінің әрекетлеріні тақық етежек. Халқы депутатлары ишғалге кетірген фактларыны тақық етмек үшін вақтынжы таққат комиссиясыны тызды. Бұл комиссия Украин девлет органлары қызметшілері тарафындан 2013-2014 сенелері Русияге ярмада ишғал етілмесіне ярдым еткенлеріні тешкірежек. Уқу қорыжы органлары тарафындан кечірілген таққат кетішатында тешкірежеклер. Месул инсанлар месулетлікке желп етілмесі тешебусынен чыға білелер. Бұл комиссияда 10 депутат çalışacak. 8 Слуга народа фракциясындан, бірер депутат Батькивщина ве ОПЗЖ фракцияларындан. Голос ве Европейская солидарность бұл комиссия құрылмасына рей бермеді. Европейская солидарность фракциясында қайдеткенлеріне көре, более шекілде акимиет мұхалифетні тақып етмеге тырыша. Я хочу почати свій виступ з важливої цитати, що більше ні в кого не виникало навіть думки посягнути на наш суверенітет, на нашу територіальну цілісність або відібрати в Україні частину території без єдиного пострілу. Цього не буде ніколи. А ті, хто без бою віддав Крим, мають нести відповідальність. Ці слова сказав президент Володимир Зеленський у посланні 20 жовтня 2020 року. Те, що головним винуватцем і агресором є Росія, не ставиться під сумнів
сумнів. Однак були і ті, хто спростив завдання нашому ворогу своїми діями або злочинною бездіяльністю. І щоб кожен відчував на собі відповідальність, необхідне усвідомлення її невідворотності. Ми маємо по Криму 7 вироків із 1500 проваджень, які поки що нічим не закінчились. Напевно, ця розмова доречна, але тим, хто зараз говорить про жодного пострілу в Криму і здачу Криму, я вам хочу сказати одну просту річ. А що змінилося, колеги, з 2014 року? В правовому сенсі Крим – це Україна. Якщо вам так хочеться там постріляти, ідіть зі зброєю в руках, звільняйте Крим. Ідіть зі зброєю в руках, звільняйте Донбас український, а не продовжуєте знімати ці дешевий піар і серіали. Сувет Тибет проблемалары. Камераларда дешетле шарайтлер ве домос этінен ашлар. Бойле шарайтлерде Бақшсарайдан олған мабуслер Новочеркасск сезосында тұтыла. Оларнен Ростов-на-Дону шерінде Украина баш консулы Тарас Малышевский корышты. Ве телеканалымызның яйынында мабуслер тұтылған шарайтлер аққында тәфсілатлы тариф етті. Малышевский сервер Мустафаев, Серан Салиев ве сервер Зекиряевнен мабуслерінің изолятор мемуриетінен мунасибетлеріні музакир етті. Проблемлер арасында мунтазам кезінтілерінің йоқлығы мұсылманлар үшін ясақланған домыз етінден ибарет аш ве дешетлі шарайтлер. Здание Екатериновской эпохи не выдерживает критики. С этого все и условия содержания, а именно грызуны, проблемы с водоснабжением. Ну и кроме того, крымские татары страдают от того, что крайне скуден рацион, который включает свинину почти каждый день. А из-за того, что СИЗО такое большое, оно не реагирует часто на те жалобы, которые они получают. Тибби ярдымда берілме сияси мабус Серан Салиев сыжақ көтерілуінен белгісіз хасталықна кечірген сон сабапек оқсырып тұрғанын айта. Камерада ағыр абаға шекейт еті. Бұндан ғайры мабуслер тыш экіма тарафындан бақуға мұқтаж. В случае ребят еще они хотят получить помощь стоматолога, который находится, с гражданского стоматолога, который бы не совершал услуги стоматологические двумя способами: таблетка аспирина или ликвидация зуба. А можно было полечить зубы. И из-за этого сейчас мы боремся за то, чтобы, возможно, стоматолог, который не в системе медицинского управления ФСИН, смог оказать эти услуги. Конечно же, платно. Сервер Зекиряев давасының материалларында қайдетілген санкедерсін оның қайды бозылулар аққанда мәліматын алмаға ярдым етмегері жайыткен. Оны эссасы 80-ге яқын бозууда қабатладылар. Тарас Малышевский білдіргенне көре ФСБ эмірінен мабуслеріні айры диққатнен көзетелер. Соңыра en ufақ бозуларына мабуслерінің дава материалларына язалар. Меселе мабуслер санкедерсін қачмаға интыла. Наш узник пребывает в спецблоке в особых условиях. Над ним висит камера. И эта камера сопровождает все его движения, все его там пребывание. И в случае нарушения этого режима, встал ночью, что-то еще, то есть оно все фиксируется, и потом определенным сотрудникам, отправленным на эту работу, которого мы не знаем и навряд ли узнаем, оно ложится в файл именно об этом человеке. Наша же задача постараться попасть в эту папку каждого, может быть, не нашими усилиями, а усилиями также адвокатов, с которыми работаем мы и которые имеет каждый из наших политузников, и постараться опротестовать каждый из них. Консуллар бу ай мабуслер мадди ярдым алажағына қандырды. Белгіленген пара жазалары халқының бірлігіні бозмақ үшін япылған әрекетлердір. Бұнда санкедерсін карантин қайделері бозылмасында қабатланып, пара жүремелеріні төлеген қырым татарлар айта. Ноябрьнан бірінде онлар же қырым татары құрбанда тұтылып, Хизбут Тахрирге алақасы бар деп, терроризмде қабатланып, 13-тен 18 жылға қадар махкім етілген ватандашларымыздың шикаетлері бақылғанны вақыт ачық махкеме отырышына келді. Топлашқанларны махкеме топлашуына қоймадылар, еркесін амон тұтып,
полис бөліклерін алып кетті. Анда 19 инсанға низбетен мемори протокол түзілді. Ишгалжелер махкемесі эркесіні карантин сыңырламалары бұзылмасында қабатлап, 6-дан 10 000 рублиге қадар пара жазаларыны белгіледі. Базы инсанларға низбетен қарарлар оларсыз шығарылды. Апелляция махкемелері есе қарарларына деңіштірмейіп қалдырды. Пара жүремелеріні алғанлар адет үзре Қырым марафоны черчевесінде топланған 10 рублелік копеклерінен одеді. Вынесли штрафы от 6 тысяч до 10 тысяч. Сегодня мы в городе Бахчисарае пришли оплатить эти штрафы. Конечно же, с помощью нашего джимата, с помощью крымского марафона мы оплатили, альхамдуллях, эти штрафы. Народ нас не оставил без поддержки, без внимания. Каждый из наших сестер, братьев, из крымских татар вложили буквально душу, да, протянули нам руку помощи, дав буквально, да, вот этой поддержкой своими, пусть даже 10-рублевыми монетами, но они показали, насколько мы солидарны, насколько мы едины. И то, что в любой момент, в любой ситуации мы не остаемся никогда в одиночестве. Мы расцениваем это как еще одна попытка, чтобы люди не собирались у здания суда, чтобы не поддерживали друг друга, чтобы всячески приглушить нашу поддержку, нашу активность. 1 ноября мы пришли поддержать красногвардейскую группу, а сегодня с помощью джимата и с помощью поддержки джимата мы проплатили такие суммы. Да? Лично я 10 тысяч штраф. Хотелось бы поблагодарить джимат за это, за то, что не остается в стороне, за то, что, будучи одним народом, поддерживают даже вот этими 10-рублевыми копеечками. Рус ишгалжелері Донецк вилаетіндегі Светлодарск шері йөнелішінде атеш ашқан. Бұның нәтижесінде су анбарында балық тұтқан 69 yaşındaki еркек яраланған. Надійшла інформація від спостережного поста, що спостерігають одинокі постріли в сторону рибаків. І неодноразово я з ними розмовляв, з рибаками, я їм постійно про це говорив, що будьте обережні, ви за своє життя відповідаєте особисто. Тому що я відповідаю за життя, в першу чергу, своїх підлеглих. Душман ишгалетілген Лозовое қасабасында бұлынып автоматнен атеш ашқан, яраланған, ерлі еслі башлы еркек чоққан жойған. Тибби бөлік қадемлері оңа вақтында желе ярдым берген, қан ақывына тоқтатып, яраланғанны Светлодарск хастаханесіне алып кеткенлер. Коли хлопець надав мені допомогу, побіг, покликав військових, вони приїхали, наклали джгути на ногу, привезли в лікарню, більше нічого не пам'ятаю. Состояние середньої тяжкості було. У нього був стан середньої тяжкості, 2 вогнестрільні поранення на правому стегні, тиск і втрата крові. Зараз стан вже стабілізовано, але пацієнт потребує лікування. Требує лікування. Bundan gayrı bazar ertesi күні душман Донецк вилаетіндегі Пески қасабасына қоршалған Украина арбилері позицияларыны гранат аты жет иртибатларынан ұжым еткен. Бірлескен Құветлер операциясының штабында білдіргенлеріне көре, Украина арбилері арасында инсан ғайыплары жоқ. Завдяки зусиллям наших воїнів рубежі українських підрозділів залишилися незмінними. Станом на 11 годину ранку поточної доби порушень режиму припинення вогню з боку російсько-окупаційних військ не зафіксовано. Підрозділи Об'єднаних сил продовжують виконувати визначені завдання з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Ayni vaqtda Moskva komandalығы o'z ordusini kengleştirmege tirişa. Ukraina istihbaratında qayd etilganine ko'ra, so'nggi 2 hafta ichida dushman ishg'ol etilgan territoriyalarda Rossiya ordusida xizmatga chaqirgan tashviqot kompaniyalarini cho'qlashtirdi. Ishg'olchilarning harbiy komissarligi esa Rus ordusina sobiq harbiylarni jalb etmege tirişa. Контроль проведення зазначених заходів здійснюють представники командування Південного військового округу Збройних сил Російської Федерації, які прибули на тимчасово окуповану територію в Донецькій та Луганській областях для перевірки стану комплектування особовим складом з'єднань і частин 1-го та 2-го армійських корпусів.
Украинада ковид-30 биңден зияда инсанда белгіленді. Бұны сағлық назирлігінде білдірділер. 9 бинге яқын эбел хасталынған Украин түзелген. 192 инсан есе хасталық ағырлашмасы нәтижесінде вефат еткен. Шымды украинлер ковидке қаршы 3-ші ашы яптыру фаққында сертификатны ала біле. Бұл весиқаны дия иләвесінде яптырмақ мүмкін. Сағлық назирінің тепсиелеріне көре инсанлар вакцинанын 2 дозасын алған сон 6-9 ай кечкенде бустер дозасынан ашылана біле. Щоб отримати цифровий документ, достатньо, як і раніше, надіслати запит на генерацію документу на порталі чи у застосунку «Дія». Термін дії сертифіката складатиме 270 днів з часу отримання бустерного щеплення. Згенерувати документ можна після того, як вам зробили щеплення та внесли відповідний запис до електронної системи охорони здоров'я. Сағлық назир айтқанына көре Украина иәлісінің ярысы ечолмағанда бір ашы яптырды. Украинлерінің %47-сі вакцинанын 2 дозасын алған. 350 бин инсан 3-ші ашы яптырған. Виктор Ляшко қайдеткеніне көре ковид тарқалмасының яңы далғасы башланғаны үшін сүреклі хасталықлар олған инсанлар ве еслі башлы олғанлар ковид қайделеріні бозмамалар ве сағлығына да чоқ диққат етмелі. За наявними світовими статистичними даними, невакциновані люди віком 50-64 років потрапляли в лікарню у 46 разів частіше, ніж ті, хто отримав 3 дози вакцини. Також госпіталізацій було у 52 рази більше серед нещеплених віком 65+. Багато літніх людей вважають, що ризики від вакцинації переважають ризики від хвороби. Тоді як насправді загроза отримати ускладнення від ковіду в 1000 разів вища за будь-які можливі реакції на вакцини. Ишгалжилер акимиетінің шубеле сапламаларына көре Қырымда кешкен күнчин вирусы 1143 инсанда белгіленді. Сонки 2 ай ішінде ковид хасталарының рекордлары қайдетілмекте. 14 кіші хасталық ағырлашмасы нәтижесінде вефат еткен. Кеченлері ақиярының Ишгалжилер акимиеті кене ковид сыңырламаларына сертлештірді. Кино заллары, театр, цирк концерт мейданлары тек 50%-ға инсанларнен толмалы. 60 яшындан бойық инсанлар дистанцион секілде çalışmalı. Австрия біраздан Авропа бірлігінде ковидке қаршы мечбури ашылануына кірсеткен илік мемлекет олажақ. Ағыр аяқлы қадынлар ве ашыланмамаға себеплер олғанлардан ғайры 18 яшындан бұйық олған Австриялы бұл қайдеге риаят етмелі. Мартынан 15-ден башлап полис хадимлері инсанларда ковид сертификатлары яда ашыланмамаға себеплер аққында малюматнамелер бармы йоқмы тешкірежек. Бұл қайдені бозғанларға 3600 евролық жүреме белгіленежектір. Австриялы мечбурі ашылану фаққанда фарқлы түшіне. Я за обов'язкові щеплення. У мене багато друзів-лікарів, тому я знаю про навантаження на лікарні через нещеплених людей, а також про наслідки для тих, у кого є інші серйозні хвороби. Загалом я підтримую вакцинацію, але я б хотів би, щоб вона не була обов'язковою. Я щепився тричі. Спочатку 2 компонентами, потім бустерною вакциною. І я за щеплення. Однак, якщо робити їх обов'язковими, то це, ймовірно, призведе до зворотнього результату, оскільки це розколює суспільство. Австрияның Милли Шурасы мечбури ашылыну фаққында қанун лейхасына январь айында қабыл етті. Шымды бұл қанун лейхасына парламентның юқары палатасы рей бермелі. Бұндан сон Австрия президенті весиқаны имзалаған сон қанун чалышы башлайжақ ве 2024 сененің сонына қадар сүрежектір. Шымдылық Австрияда чағана еткенлерінің %80-і ковидке қаршы 2 ашы яптырған.